Assalamu alaikum dostlar, Sport Master kanalına hoş geldin. Menin adım Nurfat. Bugünkü videoda men sizlerge Ramazan ayında kanday jattuar istiyimiz, Ramazan ayında kanday tamaktar jeyimiz, yani Ramazan ayında kanday jattuar istiyimiz sol turalı, sol sizlerge özümün biletin, jaksı kengestlerimde aytatın bolamın. Yani Ramazan ayında kanday tamaktar jeyimiz, Ramazan ayında salmaktan ayrılıp kalmayın ba, massa kosalan ba, sol suraktarın bärine sizlerge tolıgıraq, anık jawap berip ötetin bolamın. Jäne özümün top kengesimde aytatın bolam. Videonun ortasında men sizlerge Darın degen ağamızın YouTube kanalını ısınğım keledi. Oğan adan sizler dene şıxaru jatpuların, motivasiyalı videolarda, her türlü askeri normativlerde taba alatın bolasızlar. Mündettirdi kanalına tirkelip, like basıp, koldap ketiñizder. Kazak bawırımızdı, kazak ağamızdı koldawdı umut ketpeñizder. Siltemesi opisaniyada bolatın boladı. Mündettirdi kanalına tirkelip, koldap, menen kelgeniñizdi bildirip ketiñizder. Videonun siltemesi, kanalın siltemesi opisaniyada bolatın boladı. Tirkelesizler degen oydamın. Dostlar, ustağan orazalarınız kabul bolsun. Bugünkü videoda top kengestler sizler kaytalap, özünüzdün paydanızı asır alatın bolasızlar. Yani man YouTube jelisinde, Instagram jelisinde köp-köp sıratı koyup jatadı. Ramazan ayında salmak kosa alan ba? Ramazan ayında arkte alan ba? Ramazan ayında treniruk jasaba bolama dep. Bugün sol suraktarınızın bärine sizlerge anık-anık, nık-nık jawap berip ötetin bolamın. Tek kana meni koldap, kanalımdı koldap, osu videonun dostlarınıza taratıldı umut kettiğinizdir. Olarga da paydasın tigizsin. Menin kanamını koldap, menin kanamı tirkelip jatkan jandarga köp köp rahmet etam. Bizdin patpişigimiz 12.000'dan asıp ketti. Yeni bürtsa 13.000'a jetkizemiz degen oydamın. Sol üçün menin kanamı tirkelip ketiğinizdir. Aslında mınanday patpişasen knopku bar. Sonu basıp tirkelip ketiğinizdir. Jäne like basıp ketiğinizdir. Al biz videomuzdu bastaymız. Dostlar, bizdin birinci kenges bul Ramazan ayında kalay tamaktanamız. Yani kandi tamaktar jeymiz, yani kalay tamaktanamız. Dostlar, sizler Ramazan ayında 16 saat boyu tamak jeysizdir. Yani ağızınızı açkandan keyin 8 saat tamak jeysizdir. Yani sizler ağız açıp bolsoñ 8 saatiñizdi dürüstap paydalanuuñuz kajet. Yani sizler birinci ağız açkanda ağızınızı sumen jäne kurmamen açasızdır. Odan keyin ağır tamakta jeybemek kerek. Yani onu jeseñizdir sizdiñ asqazanıñızga ziyan. Yani sumen kurmamen açıp bolgandan keyin sizler 15-20 minuttan keyin жеңил тамақтарға көшесіздер. Олар салат, гречка, кеспе сондайларды асықпай жейсіздер. Бұл сіздің асқазаныңызға пайдалы. Ал егер сіз мысалы ауыз ашып болғаннан кейін мысалы ауыр тамақ жесеңіздер, ол сіздің асқазаныңызға зиян. Сол үшін сіздер Рамазан айында ауыз ашып болсаң, ауыр тамақ жемеңіздер. Достар, біздің екінші кеңесіміз бұл сәресінде тамақ жеп, яғни сәресінде тұрып көп тамақ жеп салмақ қоса алам ба? Яғни Рамазан айында салмақ қоса алам ба? Dostlar, sizler Ramazan ayında kandı köp tamak jeseñizder de salmak kospaysızlar. Ütkeni siz künü boyu, yani bir günde siz 16 saat tamak jeseñizder. Sol üçin sizler salmak jeñe almaytın bolasızlar. Sol üçin mınanday sorak koymay koyuñızlar. Ütkeni sizler 16 saat asqazanıñızga eşkandai tamak barmaydı. Sol üçin siz salmak kospaysızlar. Al sizler mısal bugün jattıgu jasap, erteñ vastanovleniye jaksı bolu üçin bugün tamakta köp jeuge boladı. Mısal sizler sarisinde turasızlar goy, sol kezde uglevodu köp tamak jeñizder. Углеводы көп тамақтар мысалы киви, банан, апельсин, тағы басқа тамақтар. Ал егер былай пісір дейтін тамақтарға көшсек, гречка, күріш, геркулес, үйдің тамақтарына көшсек, айран, сүт, жұмыртқа, сол осы тамақтарды сіздер сәресіде көп жеңіздер. Бұл тамақтарды сіздер сәресіде көп жесеңіздер, ертең бұлшықетіңіз өседі. Яғни восстановление жақсы болады. Сол үшін восстановление жақсы болу үшін тамақты сәресіде көп жеңіздер. Зато сіздер формадан айрылып қалмайсыздар. Яғни денеңіз кет қалмайтын болады. Ал сіздер былай салмақ жинаймын деп ойласаңыздар, салмақ жинай алмайсыздар. Достар, біздің соңғы үшінші топовый кеңесіміз бұл Рамазан айында қалай жаттығымыз, яғни қандай уақытта жаттығу жасаймыз. Сіздер Рамазан айында ауыз ашып болған соң жаттығу жасаймыз. Яғни ауыз ашып болған соң 30 минуттан соң жаттығуды бастаймыз. Яғни жаттығу жасаңыздар. Жаттығу жасағанда сіздер ауыр жаттығу жасап қажет емес. Өйткені сіздер сіздің денсаулығыңызға зиян. Ауыз ашып болған соң 30 минуттан соң жеңіл жаттығумен бастаймыз. Достар, және сіздер Рамазан айында жаттығуларды жасауды тоқтатпаңыздар. Ал егер Рамазан айында жаттығу жасамай кетсеңіздер, формаңыздан айырыласыздар. Яғни денеңіз шығып тұрады, бірақ денеңіз сол Рамазан айында кетіп қалатын болады. Сол үшін Рамазан айында да жаттығуды тоқтатпаған жөн. Яғни ауыз ашып боламыз, жаттығу жасаймыз. Жеңіл жаттығулар мысалы турник, брусья, аджимания. Ал сіздер үйде болсаңыздар, стойка на руках, аджимания. Аджимания жасаңыздар, мысалы артыңызға сумка тағып алып, аджимания жасайсыздар. Бұл сіздің денеңізге жақсы пайдасын тигізеді.
Сол үшін ауыз ашып болғансын, қатты нагрузка қажет емес, жеңіл жаттығу жасаймыз мында. Міне, турник, брусья, отжимание жасаймыз. Осы кеңестерді қайталап сіздер, осы еттеріңізді жақсы өсіре алатын боласыздар. Қазір мен де өзімді оразамын, мен де осы жаттығу жасап жүрмін. Яғни ауыр жаттығу, мысалы фитнес, көп адам барып атады, мысалы фитнес салаға барады, ол қажет емес. Үй жағында енді жаттығу жасасаңыздар, пайдасын тигізетін болады. Жаттығу жасап болған соң, мысалы 15 минуттан кейін су ішесіздер, 1 литр су ішесіздер және 3 жұмыртқа жейсіздер. Бұл сіздің бұлшық етіңіздің өсуіне зор пайдасын тигізеді. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Мен сіздерге топ 3 кеңесімді айттым. Бұл топ 3 кеңесті Рамазан айында қайталасаңыздар, өзіңізге пайдасын тиетін болады. Яғни сіздердің жиі қоятын Рамазан айында жиі қоятын сұрақтарыңызға толығырақ жауап бердім деген ойдамын. Сіздер бұл кеңестерді қайталап, өзіңіздің пайдаңызға асыра алатын боласыздар. Сіздерге ең басты айтарым, Рамазан айында ораза ұстасаңыздар, жаттығуды тоқтатпаңыздар, жаттығу жасай беріңіздер. Яғни күнара немесе күн сайын жасап отырыңыздар. Ауыз ашып болған соң ауыр жаттығу емес, жеңіл жаттығу жасап отырыңыздар. Сосын Рамазан айы біткен соң ауыр жаттығуға көшетін боласыздар. Ал сіздер Рамазан айында жаттығу жасамасаңыздар, дене бұлшықеттеріңізден айырылып қалатын боласыздар. Мен сіздерге бәрін айттым деген ойдамын. Сол үшін менің каналымды қолдап, каналыма тіркеліп, міне мына жерде подписаться кнопка бар, соны басып кетіңіздер. Және қасында колокольчик бар, соны басып кетіңіздер. Колокольчик бассаңыздар, менің шыққан видеомды жібермей көріп отыратын боласыздар. Егер мені реклама алғыңыз келсе, жарнама алғыңыз келсе, мен мына жақта Инстаграм парақшам тұр. Оған тіркеліп, лайк тіркеліп, маған жазыңыздар. Мен сіздерге міндетті түрде жауап беріп өтетін боламын. Келесі видеода кездескенше, сау болыңыздар.